Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Омаш, сурдодармада Самал Нұрым. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев Астана халықаралық қаржы орталығының басшысына көптеп инвестиция тартуға тапсырма берді. Мемлекет басшысының қабылдауында болған Қайрат Келімбетов орталықтың 2021 жылы атқарған жұмыстары жайлы баяндады. Әр жақында болатын Астана Finance Days халықаралық конференциясын өткізуге дайындық барысы сөз болды. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев Келімбетовке үкімет, ұлттық банк, қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігімен тығыз ықпалдастық орната отырып, шетелден ел экономикасына инвестиция тарту жұмыстарын жандандыруды тапсырды. Байланыс және ақпарат қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында үздік журналистерге мемлекет басшысының сыйлықтары мен гранттары табысталды. 1997 жылдан бері үздіксіз беріліп отырған марапатты бүгін президент әкімшілігі басшысының орынбасары Аида Балаева тапсырды. Салтанатты жиында ұлттық арнаның директоры белгілі журналист Еркін Таңатқанұлы Қазақстан журналистикасының және бұқаралық ақпарат құралдарының дамуына қосқан үлесі үшін президент сыйлығымен марапатталды. Еңбек жолын қарапайым тілшіден бастаған ол ақпараттық саяси бағдарламаларды жүргізіп, білікті медиа жерретінде отандық бақ саласына өз үлесін қосып келеді. Сонымен қатар радио саласын дамытуға қосқан үлесі үшін Қазақ радиосының бас редакторы Дулат Абиболлаев та сыйлыққа ие болды. Бұдан бөлек ұлттық арнаның эфирінен шығатын ашық алаң ток-шоуы мен Астана радиосының ұжымына елеулі еңбектері үшін президенттің алғыс хаты табысталды. Менен бұрын енді шешем бауырларым қуанып жатқан шығар деп ойлаймын. Әрине бұл сыйлықты берудегі бір ерекшелік, оны өзің ұсына алмайсың, басқа біреуін етпейді. Бұны кәдімгі жұмысың ұсынады. Сол ретте біздің корпорацияның басшылығына, атап айтқанда Ләззат Мұратқызы Танысбай ханымға, қолдаған азаматтарға рахмет. Алғы айтатын бір сөзім бар. Еңбек ақырын жүріп анық бассаң, кез келген дүниеге қолың жетеді. Былтыр Қазақ радиосының 100 жылдығы қарсаңында бірінші қазанды Ахмет Байтұрсынұлы негізін салған ұлттың үн жариясы Қазақ радиосының құрметіне бірінші қазанды Қазақстандық радио күні датасы ретінде бекітті. Бұл да болса осы мемлекет тарапынан көрсетілген радиоға деген үлкен құрмет, сенім, жүктелген міндет. Аманат 2022 медиа сыйлығының жеңімпаздары да анықталды. Елордада Аманат партиясының бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күніне орай ұйымдастырған байқауы қорытындыланып, салтанатты шара өтті. Үздіктер қатарында ұлттық арнаның журналистері де бар. Қызыл кілем әсемімен телевизия тарландары, бәрі де сән салтанатымен, әдетте маңызды жиындар мен өзекті мәселелерді көтеретін журналистер бұл күні марапатпен қошеметке ие болды. Биылғы байқауға Қазақ журналистикасының жампозы Шерхан Мұртаза мен Камал Смайылов атындағы телевизия үздігі атты арнайы аталым қосылған. Бұл жүлдені ұлттық арнаның ақпараттық сараптамалық бағдарламалар дирекциясының басшысы Жалғас Сәдібекұлы иеленді. Қарапайым тілшіден продюсер қызметіне дейінгі барлық сатыдан өткен тәжірибелі маман. Енді аманат сөзі халықтың бүкіл болмыс бітімі сиятын қасиетті ұғым, үміт сөзімен астарласы ұғым. Сондықтан саяси партия халықтың аманатын, үмітін ақтай деп сенеміз. Әріптестер, мерекелеріңіз құтты болсын. Аманат ауыр екен, біз де соны арқалауға дайынбыз. Жалпы қауырсын қалам мүсіншесі 10 номинация бойынша табысталды. Жүлде қоры да қомақты. Қоғамдағы күрмеулі мәселелерді қаузап, қалың көпшілікке жедел ақпарат таратып жүргендер құрметке бөленді. Журналист жалпы ақиқатты айтатын, нені көрді соны жазатын журналист болу керек. Қазір халық дәстүрлі журналистикаға сеніп келе жатыр. Өйткені қазір әлеуметтік желілерде әртүрлі ақпараттар болады, кейде расталмаған ақпараттарды блогерлер тарата салуы мүмкін, ал шынайы нақты ақпаратты ол дәстүр журналистикадан көре аламыз. Аманат медиа сыйлығы бұл халықтың үздік журналистерге деген алғысы мен құрметі деп білеміз. Себебі журналист халықтың мүддесін, халық үнін жеткізетін, мемлекет мүддесі үшін аянбай еңбек ететін тұлға. Менің ойымша журналист деген мамандықты таңдаудың өзі үздік болу деп түсінеміз. Биылғы медиа сыйлықтың тағы бір ерекшелігі өңірлік журналистикаға баса мән берілді. Байқауға бас аяғы 261 өтінім келіп түскен. Оның 70% аймақтардан келген. Бірнеше облыстық аудандық газеттердің тілшілері жүзден жүйрік атанып сыйлыққа ие болды. Шерхан Жамбылұлы, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы. Еуразиялық даму банкі өткен жылы 19 жаңа жоба бойынша келісімге қол қойды. Бүгін премьер-министрдің төрағалығымен қаржылық ұйым кеңесінің отырысы өтті. Алдағы 5 жылда бұл институт Қазақстанда, Арменияда, Тәжікстанда және Қырғызстанда түрлі жобаларды дамытуға назар аудармақ. Сонымен қатар жиында тексеру комиссиясының және банктің ішкі аудит қызметінің есептері қаралды.
Жеке кәсіпкерлер қант бағасын қолдан көтеріп отыр. Қанттың орташа бағасы шамамен 480-490 теңге болуы тиіс. Азық-түлік тауарларының бағасын ұстап тұру жөніндегі кеңесте Әлихан Смайылов мәселені реттеуді тапсырды. Салалық комитет мәліметінше бөлшек сауда нысандарының үстемені 15%-дан асырмауын әкімдіктер бақылап отыр. Соңғы апталарда үй жанындағы 42 мыңнан астам дүкенге рейд жүргізілген. Нәтижесінде 712 заң бұзушылығы анықталып, қажетті шаралар қабылданды. Потребление у нас в месяц 59 тысяч тонн. Халғайына 59 мың тонна қант тұтынады. Ал қоры 100 мың тоннадан асады. Демек, Ауыл шаруашылығы министрлігінің деректеріне сәйкес қор жеткілікті. Бірақ үй жанындағы дүкендерде қант 700-800 теңгеден сатылады. Бұл сұранысты пайдаланып, үстемақы қойып отырған жеке тұлғалардың заңсыз кәсіпкерлік қызметінің нәтижесі. Жалпы қанттың орташа бағасы шамамен 480-490 теңге болуы тиіс. Мұны ретке келтіру керек. Бүгін премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Елорда тұрғындарымен кездесу өткізді. Ерлан Жамаубаевтың төрағалығымен өткен жиында министрліктің атқарған жұмыстары және алдағы жоспары жайлы айтылды. Кейін ведомство басшысы тұрғындардың өзекті мәселелерге қатысты сұрақтарына да жауап берді. Бас қала тұрғындарын негізінен коммуналдық және инфрақұрылымдық мәселелер алаңдатып отыр. Соның бірі Елорданың арық жүйесі. Оны ретке келтіру үшін тиісті қаржы қарастырылған. Бұл бағыттағы жұмыстарды әкімдік жүргізіп жатыр. Әрі үшінші жылу қазандығын салу және қарапайым тұрғындардың бюджетті жоспарлау секілді маңызды іске қалай қатысуына болатын айтылды. Сондай-ақ мобильдік аударымдарға қатысты әлі де түсінбеушілік бар. Халықпен кездесуден соң журналистерге брифинг өткізген министр аударымдарға байланысты алаңдаудың қажеті жоқ деді. Қазір салық төлетуге мәжбүрлемейді. Қазір біз тек қана бақылап, мониторинг жүргізіп отырамыз. Қаншалық сосын барып, өзіміздің жаңа тәуекелді басқару жүйесін толығымен реттеп болғаннан кейін, яғни ол 25-ші жылға қарай біз тиісті шараларды қабылдаймыз, яғни оған дейін біраз түсіндіру жұмыстары жүргізілетін болады, халықты жаппай қамтитын болады. Жамбыл облысында 2025 жылға дейін 65 медпункт ашылады. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният өңірге сапарында айтты. Еліміздің бас дәрігері аймақтағы медицина сапасын бақыла бірқатар ауруханаларға барды. Тұрғындармен тілдесіп, ұсыныстарын тыңдады. Министр алдымен Талас ауданындағы үздік тәжірибелер орталығының ашылу салтанатына қатысты. Бұдан бөлек Мерке аудандық ауруханасының жағдайын көріп, тұрғындарға жеке қабылдау өткізді. Ауыл азаматтарына денсаулық сақтау жүйесінің бірінші міндеті медициналық көмектің бастапқы деңгейінде профилактиканы күшейту маңызды екенін түсіндірді. Өңірдегі өзге де бірқатар медициналық нысандарды аралаған соң баспасөз алаңында жиын өткізді. Министрдің айтуынша, Жамбыл облысында соңғы жылдары ана өлімі төмендеп, бала туу көрсеткіші 4%-ға артқан. Сондай-ақ елімізде қашықтан 6,5 миллион медициналық қызмет көрсетілсе, оның 1 миллионнан астамын ауыл тұрғындары пайдаланыпты. Облыстық бюджеттен болсын, қалалық бюджеттен қаражаттар дәрігерлер үшін қаралу керек, өйткені халықтың денсаулығын өздеріне құзыретіне қаралып беріліп отырған қаланың, ауданның халқының денсаулығын қамтамасыз ету осы басшылардың бірде бір міндеті. Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұрынғы орынбасары шекара қызметінің директоры Дархан Ділманов 2 айға қамауға алынды. Алматы қаласы тергеу сотының 24-ші маусымдағы қаулысына сәйкес күдіктіге қатысты күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасын санкциялау туралы өтініш қанағаттандырылды деді Алматы қалалық сотының баспасөз қызметі. Еске салайық, 22-ші маусым күні шекара қызметінің бұрынғы басшылары билікті асыра пайдалану фактісі бойынша ұсталған еді. Мәскеуде қазақстандық студент Амирис Байсафаның өліміне қатысты іс бойынша үкім шықты. Алқабилер соты басты күдікті Муртузали Меджидовті кінәлі деп тапты. Мәскеудің Измайлов сотының үкіміне сәйкес Муртузали Меджидов 13 жылға бас бостандығынан айырылды. Дағыстанның бұрынғы вице-премьерінің ұлы енді қатаң режимдегі колонияда жазасын өтейді. Еске салайық, 2018 жылдың 13 сәуірінде Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының 4-ші курс студенті Амирис Байсафа жұмбақ жағдайда оқу орнының 4-ші қабатының терезесінен құлап кеткен еді. Бірнеше операция жасалғанымен есін жимастан сол жылдың 13 мамырында қайтыс болды. Ешкім келіп кешірім де сұраған жоқ. Мен де отбасымда жауыз емес. Мүмкін бұл оқиға басқаша аяқталар еді. Бірақ олар адамгершілік танытқан жоқ. 4 жыл бойы әділдік іздедім. Тіпті өзім сенелар емеспін әділетті үкім шыққанына. Қанша қиындықтан өтсем де қызымның ар-намысын қорғау мен үшін өте маңызды болды. Бұл жеңіс емес, бұл екі отбасы үшін де трагедия. Үндістанның Ассам штатында алапат тасқын жалғасып жатыр. Мұнда ауылдар мен қалалардың көбі судың ортасында қалған. Соңғы мәліметке қарағанда 5 миллиондай адам үйлерін тастап кеткен. Ал жергілікті билік шалғайдағы елді мекендерге азық-түлік пен өзге де заттар жеткізу үшін әуе күштерінің тікұшақтарын пайдаланып жатыр. Муссон жауындары оңтүстік Азияда маусым айында басталып қазанға дейін жалғасады. Осы кезеңде өзендер арнасынан тасып, талай аумақты тасқын шайып, миллиондаған адам зардап шегеді.
Көп қиындықтарға тап болып отырмыз. Судың бірінші толқыны үйімді толығымен зақымдады. Екінші толқыны жеткеннен кейін өздеріңіз көріп отырғандай осындай шағын жерде тұруға мәжбүрміз. Ішетін су жоқ, бәрі бітті. Электр жарығы да жоқ, тағам да дұрыс берілмейді. Ресей әскері бүкіл Украина аумағына зымырандармен соққы жасады. Одан елдің оңтүстігінде, солтүстігінде және батысында әскери нысандар қирады деген мәлімет бар. Шабуыл жасалғанын Николаев, Харьков, Житомир, Львов облыстарының басшылары мәлімдеді. Ал Харьковта политехникалық институттың спорт залы қираған. Алайда ресми Мәскеу Ресей-Украина азаматтық нысандарға соққы беріп жатыр деген ақпаратты үнемі жоққа шығарып келеді. Жергілікті барлаушылардың мәліметінше ресейлік бомбалаушы ұшақтар алғаш рет Украина шекарасына Беларусь әуе кеңістігінен снаряд жаудырған. Ресейдегі қазақ балалары ана тілін үйрену үшін Ақтөбе қаласына келді. Олар 12 күн бойы ана тілі әлемі лагерінде демалады. Бұл балалар жылы аясында қолға алынып отырған іс-шара. Ресейдің 6 облысынан жиылған 31 бала ана тілін үйреніп қана қоймай, салт-дәстүрмен танысады. Тарихи отанына келген балалар үшін лагердің ашылуы мерекелік көңіл-күйге толы болды. Кішкентай қонақтарды ақтөбеліктер үлкен қошеметпен қарсы алды. Балалар ұлттық аспаптарда ойнауды, қолөнер бұйымдарын дайындап, ұлттық тағам әзірлеуді де үйренеді. Жалпы Ақтөбе мен Ресей арасындағы екі жақты ынтымақтастық 2019 жылдан бері жалғасып келеді. Қазақ тілін дамыту бойынша шеберлік сағаттары да жүйелі түрде өткізіледі. Жүректерінде жүрген бір армандары болған балаларымызды қазақшаға үйретейік деген. Содан бастап жыл сайын жылына 300 осы тіл орталығы тіл комитеті басқармасы бізге әр квартал сайын не сабақтар, шеберлік сабақтар жүргізуге барлық мамандар келіп тұрады. Біздер Домбаров кеде орыскейдің қасында тұрамыз. Соған еріп қуанып бізді көрейік деп бірге. Ақтөбе жақсы қарсы алды. Енді өзім сөйлеймін, шамалда болса үйреніп қазақша сөйлейтін болар. Ал Алматыда орыс ұлтының өкілі өзге ұлт өкілдеріне қазақ тілін үйретіп жүр. Тіпті Америка, Африка мен Еуропадан келген туристтер де ана тілімізге қызығушылық таныта бастаған. Алексей Скалозубов осыдан 2 ай бұрын мемлекеттік тілді үйрететін клуб ашқан. Бүгінде оған қатысушылардың саны күн санап артып келеді. Мұнда түрлі ұлт өкілдері жиналған, олардың барлығын бір ғана мақсат біріктіріп тұр. Мемлекеттік тілді меңгеру. Клуб мүшелерінің сөзінше, Алматыда ағылшын, неміс тілдерін тегін үйрететін үйірмелер бар, бірақ қазақ тілін тегін үйрететін үйірме жоқ. Сондықтан бұл олар үшін таптырмас мүмкіндік. Эльвира Насированың қазақ тілін үйреніп жүргеніне 2 айға жуықтаған. Бұған дейін басқа үйірмелерге қатысқан, бірақ біршама қиындықтарға тап болған. Ал Батыл бол клубында қатысушыларға еркіндік беріліп, сабақ ерекше форматта өтеді. Бұл жерде өте көп қызық адамдар кездесті. Және программасы өте қызық. Дүкенге баруға, автобуста және кафеде қалай тапсырыс беруге мен сол жерде үйрендім. Мен Алматы дамын. Сізше. Ал Яковтың достарының, таныстарының басым бөлігі қазақтар екен. Сондықтан қазақ тілін үйреніп, салт-дәстүр, әдет-ғұрыппен тереңірек танысқым келеді дейді. Тіпті өз есімін Жақып деп өзгертуді ойлап жүр. Қазақ тілінде біздің біріктіруші тошто нас объединяет. Қазақ тілі өте интересный и очень трудный язык. Басын қатты болса, аяғы татты келеді. Клубтың негізін қалаушы Ақмола облысының тумасы Алексей Скалозубов. Ол жастайынан қазақ тілін меңгеріп, күнделікті өмірде қолдануды армандаған. Бірақ туған қаласында онымен қазақша сөйлесетіндер саусақпен санарлықта еді. Сондықтан да алғыр жігіт Алматыға жол тартады. Қазір оның үйірмесіне келушілер саны күн санап артып келеді. Бізге әртүрлі ұлттар келеді. Немістер, орыстар, украиндар, корейлер. Олар бұл өте жақсы орны, тегін, жақсы және оңай деп ойлайды. Алексей қазақ тілін жетік меңгере қойған жоқ десе де барынша талпынып жүр. Клуб мүшелерімен араласу арқылы білімін жетілдіреді. Үйірменің бір ерекшелігі қатысушылар күнделікті өмірде қолданылатын қарапайым диалогтармен сөйлеседі. Оларға бұл істе волонтерлер қолғабыс етіп жүр. Сабақтан кейін барлығы қосылып қазақ әндерін шырқайды. Қазір клуб мүшелерінің басым бөлігі қоғамдық орындарда қазақ тілінде қарым-қатынас жасауға тырысады. Алексейдің ендігі мақсаты Нұр-Сұлтан, Орал, Тараз сынды бірнеше қалада ана тілімізді тегін үйрететін клубтар ашу. Алматыда Нұр-Сұлтан Тілектес, Ерболат Қуаныш, Қазақстан ұлттық арнасы.
Ішкі туризмді дамыту сала мамандарының алдында тұрған басты міндет. Соңғы кездер әсіресе солтүстік өңірлердің туристік әлеуетін дамыту шаралары қолға алынып отыр. Мәселен, Ерейментауда 19 киелі орын бар. Бұл аймақты балбал тастар мекені деп те атайды. Бабадан қалған белгі экскурсиясы аясында Мәдениет және спорт министрлігінің геральдикалық зерттеулер орталығы алғашқы сапарын дәл осы өңірден бастады. Ерейментау, Елордадан 130 шақырым. Қазақ тарихынан сыр шертетін деректерге толы мекен. Бөгенбай батыр мекен деген қасиетті жер. Мұнда батыс түрік қағанатының төл ескерткіштері, ескі архон жазулары сақталған. Біз дәл қазір Торғай ауылдық округіндеміз. Бұл аймақта осындай балбалтастың 13-ші бар. Жалпы дәл осы сіз көріп тұрған балбалтас 1948 жылы Әлкей Марғұлан экспедициясы басшысында табылған. Осы тастар сол қалыбына көзге түсіп, археологиялық кадастр деген болады, тізім болады. Соған Қосбатыр деген атты деген екен. Қарасаңыз мінекей көзін үлкен қып көрсеткен, қорқынышты қып көрсеткен, өйткені бұл үлкен батыр адам, ол жай адамға қойылмайды ғой. Негізі тайпа басшысы, я болмаса үлкен қол басшысы, үлкен жеңістің адамы болған. Араға 60 жыл салып, яғни 2009 жылы ғалым Айман Досымбаева тарихи ескерткіштерді зерттеу жұмыстарын қайтадан қолға алды. Тіпті аспан астындағы ашық ландшафты музей салу жоспарда болған, бірақ жүзеге аспай қалды. Бұған түрлі себеп бар. Соның бірі көне жәдігерлерге апаратын жолдың жоқтығы. Туристік маршрут жасалып жатыр. Негізі жобамызда бар, сол жерлерге бір жақсылап тұрып, бір тас төсіп, жолды зүйтін ойда бар. Негізі мынау жаңа өткен енді бастапқы кездеріңіз ғой, а мынау кейінгі нелерге жолдарымыз жаман емес, былтырлар біраз жұмыс жасадық. Жаушоқы 1-5 ғасырларға тиесілі мұрт тоба ескерткіштері де осы маңайда орналасқан. Соңғысын тіпті сақтар мекен деген деректе бар. 2010 жылы мұнда қола дәуірінің қорғандары мен қыш құмыралар табылып, еліміздің маңызды ескерткіштер қатарына қосылды. Солтүстік өңірдің өзінде Қорғалжын, Баянауыл, басқа да жерлерде осындай балбал тастарымыз, тарихи таңбалы тастарымыз, әлі ғалымдарымыз зерттеген және зерттей алмай жатқан тастарымыз бар. Бұл әр тастың ар жағында бір тағдыр, бір тарих жатыр. Жалпы солтүстік өңірлерде барлығы 34 кесене бар. Қасиетті Қазақстан жобасы аясында мұндағы таңбалар мен жәдігерлерді бір жүйеге келтіру жоспарланып отыр. Жергілікті тұрғындар мен сала мамандары бұл өңір әлі-ақ туристер сапарлайтын, туған жердің тарихына қызығатын азаматтардың жиі келетін аймаққа айналатынына сенеді. Алла Гаврина, Еркін Жансекенұлы, ұлттық арна. Қарағандыдағы Ішкі істер министрлігіне қарасты Бәрімбек Бейсенов атындағы академия бүгін 53 рет түлеп ұшырды. Аталған білім ордасы негізінен тергеуші және криминалист мамандарын даярлайды. Оқу бітірген курсанттар лейтенант шенін алып шығады. Жарты ғасырда академияны 20 мың жас офицер бітірді. 70 полицей генерал шенін алған, 33 заң ғылымдарының докторы шыққан. Ал биыл оқу орнын 250 курсант тәмамдап отыр. Олардың 10-ы үздік дипломға бітірген. Бүгін түлектерді құттықтап диплом табыстау үшін Ішкі істер министрі арнайы барды. Алдымен Марат Ахметжанов Бәрімбек Бейсеновтың ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Курсанттармен бірге уақыт капсуласын салып, диплом табыстау шарасына қатысты. Бүгінгі таңда мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Ішкі істер министрлігі терең сапалы бастамаларды құруға кірісті. Басты мақсат халықтың сенімін ақтап, бюрократиядан арылып, адамға бағдарланған модельге көшу. Сақшы болу бала кезімнен арман еді. Осы оқуға түскенім өте қуаныштымын. Ал бүгін күнге жетіп, ұстаздарға рахмет, академия басшылығына рахмет. Қазақстан дауысы балалар жобасының үздіктерін халық дауыс беру арқылы тікелей эфирде анықтайды. Бұған дейін көрмей, таңдау, жекпе-жек кезеңдерінен суырылып шыққан 20 үміткер енді тікелей эфир кезеңінде бақ сынайды. Бұл жолы үздіктердің үздігін тәлімгерлер емес, халық Қазақстан ТВ сайтында дауыс беру арқылы таңдайды. Балалар жылы аясында еліміздің дарынды балаларын бүкіл әлемге танытуды мақсат еткен жобаға 7 жастан 14 жасқа дейінгі 4400 баладан өтінім келді. Оның ішінен көрмей таңдау кезеңіне 120 бала іріктеліп алынды. Еліміздің түкпір-түкпіріндегі таланттардың басын қосқан жобаға Ресей, Грузия елдерінен де үміткерлер қатысты. Жоба тәлімгерлері Жұбан Жексенұлы, Маржан Раппаева, Жанар Дұғалова, Дастан Оразбеков. Әлемдік мегажобаның тікелей эфирін бүгін кешкі 9-да көре аласыздар. Құрметті көрермен, ал қазір мәселе бағдарламасы эфирде.